Ассалаумағалейкум, бауырлар! Егер сіз «Біліп жүремінге» жазылмасаңыз, онда міндетті түрде «Подписаться» деген кнопкасын басыңыздар. Егер сіз «Біліп жүремінге» жазылсаңыздар, алғысым өте шексіз. Және де лайк басуды ұмытпайық, бауырлар, өтініш сіздерден. Лайк бассаңыз, сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. YouTube видео сабақтар деген видеоны тыңдап шығыңыздар. Әрине, өзіңізге керекті сұрақтарға жауап таба аласыздар. Плейлистте сіз канал қалай ашады, қалай дамытады, просмотрға қанша береді, Ютубта қалай ақша табады, осы барлық сұрақтарға видеомен жауабын таба аласыздар. Ютубта әртүрлі себептермен біз елді өзгерткіміз келеді. Мысалы, бұл Қазақстан Республикасының Ютубы, былай айтқанда ГЛ КЗ, яғни тек қазақстандықтарға трендте бұл. Ал бір себептермен біз басқа елдің трендін көргіміз келеді. Мысал ретінде Ресейді таңдайық. Ол үшін осы жерге басамыз, аваға, «Страна» дегенге басамыз, «Россия» деген таңдап көрейік, яғни іздейміз. «Россия» басамын. Міне, бізге Ресейдің трендтері шықты. Мысалы, США-ны таңдап көрейік. США-да, міне, клип, трейлер және басқа да видеолар.